Құрметті көрермендер, жаңа күн бағдарламасы Хабар арнасының эфирінде өз жұмысын жалғастырады. Я, студиямыздағы бүгінгі қонағымызбен таныс болыңыздар. Қазақстан дауысы жобасының жеңімпазы әнші Шахризат Сейдахмет. Шахризат, қайырлы таң, студиямызға қош келдің. Қайырлы таң. Қайырлы таң, қош көрдік. Ал, көңіл күйіңіз қалай болып тұр? Көңіл күй бүгінгі күн жаңа күннен басталса әрине жақсы болатынды. Сенімдім. Жалпы, сіздің таңыңыз сағат нешеде басталады? Бүгін әдеттегіден ерте басталды ма, кеш басталды ма деген сұрақ қой енді. Бүгінгі таң жалпы қалай? Әр кезде әрқалай ол таңның атуы сол өткен күнгі жұмыстың қаншалықты ауыр болғанына байланысты ғой негізі. Енді кеше жұмыс ауыр болды ма, бүгін ерте келіп отырсыз, ұйқыңыздан ерте оятып отырып ба дейміз? Енді бүгін ауыр болсын, жеңіл болсын, бүгін күн маңызды болғаннан кейін қалай да келу керек қой. Тамаша. Жалпы таңғы жаттығу спорт дегенге қалай қарайсың өзің? Таңғы жаттығу спортқа өте жақсы қараймын. Негізі көбіне таңнан гөрі кешкі спортқа қарай жақындаймын. Қазір ораза айы болғаннан кейін бұндай жағдайлар әзірге тоқтатылып тұр. Ораза қабыл болсын ендеше. Енді сіз былтыр үлкен бір жобаға қатысып жеңімпаз болдыңыз. Жалпы қазіргі кезде жас әншілер, жас таланттарға осындай жобалар жол ашып жатыр. Сіздің өміріңіз осы жобаға қатысудан кейін қалай өзгерді? Жобадан кейін өмір толыққанды өзгерді. Өйткені бала күнгі арман орындалды ең бастысы. Алматыға келу ең үлкен армандардың бірі болатын. Ең басты сол орындалды. Және әншілік өмірге бір қадам алғарай жылжыдық. Ал жобаға дейін немен айналыстыңыз? Негізгі мамандығым дәстүрлі музыка өнерін факультетін тамамдағым, домбыра мен ән класын. Жобаға дейін оқу оқыдым, оқу бітіргеннен кейін, шаңырақ көтергеннен кейін күйбің тіршілікпен жалпы өнер жолы аздап екінші планға түскен болатын. Ал осы жобадан кейін ары қарай серпіліс алып, жаңа дүниеге деген көзқарастар туындай бастады. Сол байқауда тәлімгерің белгілі әнші продюсер Нұрлан Албан еді. Қазір тәлімгеріңмен бірлесіп жұмыс істеудесің бе? Жалпы Нұрлан Албаннан не үйрендің? Қандай әндер жаздырдыңдар? Жоқ әлде бөлек кеттіңдер ма? Нұрлан Албаннан үйренген нәрсе көп. Ең бастысы енді ақындығынан бөлек азаматтығы бізге көп әсер етті адамгершілік жағынан. Жалпы өмірді қалай сүру керек сол жағынан көп тәжірибе алдық. Ал енді одан кейін, жобадан кейін біздің арамызда ағалы-інілі қарым-қатынас қалды. Және ұстаз болып та қалды. Бірақ қазіргі таңда ағаммен жұмыс жасап жатқан жоқпын. Қазір IMV продюсерлік орталығында Нұржан Тойшы деген азаматпен жұмыс жасаймын. 4 айдан асты. Нұрлан ағаммен қарым-қатынасымыз өте жақсы. Хабардамыз, кез келген ақыл кеңесін қашанда беріп тұруға дайын. Болашақта сол Нұрлан аға екеуміз бірігіп бір жақсы дүние дайындап жатырмыз. Ол бәрекелді. Ал Шахризат, дәл қазір әңгімемізді үзе тұрып, тілшілеріміз дайындаған керемет бейне сюжетке кезек берейік. Ал сұхбатымызды одан кейін жалғастыратын боламыз. Өнерге әркімнің ақ бар таласы. Қазақ эстрадасындағы шоқтығы биік, кез келген әншінің өзіндік стилі, ән айтудағы ерекшелігі бар. Онсыз көптің ішінен көрінбей, жұлдызды бағы жанбауы да мүмкін. Сондықтан болар, әнші боламын дегендердің басым бөлігі жаңа тың дүниені іздейді. Бірі батысқа еліктеп, жалаңаштанса, енді бірінің бір сөйлеммен ақ аты шығып, әні хитке айналып жатады. Асылдың тұяғы Әли Оқаповта ерекше билерімен ел назарына ілінді. Бала күннен биге құмар болып өскен ол, биді жан тәнімен сезіне билейді. Өз
жаңалыстың дармандарын билеуге шақырып жүрген Али үлкен сахнаға жалғыз шыққан емес. Әрдайым бір топ бишілерін маңайынан тастамайды. Бишілер тобы әншіге қолдау көрсетіп қана қоймай, оның өмірінде сахнаға шығу сәтінде көңілді сәттерге толтырып жүретін болса керек. Жыл сайын Алидің шығармашылық тобы ән сапармен Қазақстанның әр қаласын аралайды. Сондай сапардың бірінде үлкен сахнада өнер көрсетіп тұрған Али қызықты оқиғаны бастан кешеді. Сахнаның өзі ағаштан жасалған, және де өте ескі сахна екен. Біз осының бәрін содан кейін білдік. Өйткені дәл әннің ортасына менің бір бишім сол сахнаның астына түсіп кетті. Мысалға, мен оны да көрмей қалдым да. Өйткені мен ән шырқағанда мен бір қадам алда тұрамын, және де менің бишілерім артта тұрады. Бір кезде бір белгісіз дыбыс шықты, және де мен оған мән бермедім, өйткені даладағы концерт қойымды. Және де сол әннің қайырмасында ғана басымды былай бұрасам, қарасам, сол биші тұратын жерде тесік тұр, дәу тесік. Не қылатыны білмей қалып, сол күле бастадым. Қалай болғанда да биші ешбір жарақат алмаған. Дәл сол сәтте біраз адамды қорқытып, үрейлендірсе де бүгінде ол кезді Әли мен бишілері күлкімен еске алады. Индира Сқақова, Хамит Салихов, Жаңа күн. Ал біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Студиямыздың мейманымен таныс болыңыздар. Қазақстан дауысы жобасының жеңімпазы әнші Шахризат Сейдахмет. Шахризат, гастрольдік сапармен ел аралап жүр екенсің. Иә? Иә. Жуырда туған ауылыңа барып тіпті концерт қойыпсың. Қандай аймақтарға тағы да барасың енді ауылыңнан бөлек? Енді бұл гастроль дегенде соншалықты бір қатты жариялап шығатындай гастроль болған жоқ. Себебі кез келген азамат еліне жұртына алғыс айтуға міндетті деп ойлаймын. Осы жобадан кейін мектеп бітіргеніме 10 жыл болып еді. Ауылға бармағаныма шынымды айтсам 2 жыл болды, өйткені ата анамды көшіріп алып кеткен едім. Соған байланысты елге барып рахметімді айтып, алғысымды айтып, қандай ұстаз болмасын өзінің шәкірті биікке жетсе қуанады ғой. Әрине ол экранның сыртындағы қуаныш бөлек, жүзбе жүз кездескендегі алғыс айту бөлек. Сондықтан да сол кісілердің ақсақалдардың ақ батасын алып, қолын алып, сол жетістікке, сол туған ауылымның, мектебімнің берген білімінің арқасында жеткендігімді көрсетейін деп сол елге ат басын бұрған болатын. Одан елден кеткен Шахризат тың бойындағы сезім мен елге жұлдыз болып оралған Шахризаттың бойында қандай сезім, қандай айырмашылық бар? Енді білмеймін, мен өз басым жұлдыз деген сөзді қатты қолдана қоймаймын, өйткені көбіне жұлдыздық сезімді сезінетін ол жастар, бір 19-22 жас аралығындағы жастар деп ойлаймын. Ал мен енді ол жастан өтіп кеттім, сондықтан да танысқандар да кейбір кезде сезінеді Шахризат. Жарайды, концерттен қандай сезім алдың? Концерттен әрине осы бір жобадан кейінгі халықтың көзқарасы әлдеқайда басқашалау, қабылдау басқаша. Бұрын ауылдың азаматы ретіндегі Шахризат деп қараса, қазір енді елдің алдындағы азамат ретінде қарағаннан кейін әңгімелер де басқаша, қабылдау да басқаша, амандасып қол алысу да басқаша. Бірақ ол енді қалай айтам, қалтаңда миллион теңге ақшаң тұрса да біреудің қалтасындағы 10,000 теңге көп болып көрінеді ғой жалпы адамға. Тура сол сияқты бұл ортада жүрген бізге қат сезілмегенмен сырт көзге ол бір керемет дүние болып көрінеді. Естуімізше сіз жаңа бір әнге жаңа бейнебаян түсірейін деп жатырсыз. Осы жайында біраз айтып өтсеңіз, қандай ән, қандай бейнебаян? Бейнебаян күні кеше өзінің нүктесін қойды. Бірнеше күнге созылған түсірілім болды. Себебі бұл бірінші дүние болғаннан кейін, және де осындай үлкен жобадан кейін шығып жатқаннан кейін өте бір жауапкершілікпен қарауға тырыстық. Шындығы керек бірнеше түсірілімдер болды, мен ондай нәрсені өмір басынан кешіп көрмегем. Бірақ бұл арман болғаннан кейін қандай қиындыққа да төзу керек қой. Бірінші клип қоян деген, бірінші бейнебаян. Иә, бұл бейнебаян жақында, енді осы бір қашан 20 күн көлемінде экранға шығатын шығар. Көп адам күтті, неге Шахризат өзінің бейнебаянын түсірмейді, неге көрінбей кетті дейді. Бір жыл өтті ғой. Иә, бір жылға толған жоқ, бір 4-5 ай болды ғой. Сенің қасындағы ақтық мәреге шыққан әншілер олар клип шығарып үлгерді, меніңше білуімше. Иә, клип шығарып үлгерді. Сен әлі
шығарған жоқсың, енді шығарасың. Енді шығады. Мүйткені, шынында айтсам, продюсер мен ұстай алмады жобадан кейін жағы. Гастрольмен кеттім, бірнесе шақыртулар болды. Соның арқасында мен тіпті уақыт болмады, сөйтіп бүйт-бүйт жүріп, бір 5 күн зорға дегенде жағы кестенің ішінен табылып, сонымен барлығымыз жұмылып, сол жұмысты бітірдік. Жалпы қоржыныңызда дайын тұрған әндердің саны қанша? Әндердің саны қазір 9-ға жетті. Бұл авторлық әндер ғой, әлде халық әндері де жаңағы? Оның ішінде авторлық әндер де бар, халық әндері де бар. Жалпы енді авторлық дегенде өңдеуі, әрленуі өзіміздің тарапымыздан жасалған. Демек сол әндердің барлығын жинақтап, үнтаспаны шығаратын уақытта келіп жеткен сияқты. Қалай ойлайсыз? 42 айына жоспарланып отыр. О, бәрекелді. Бейнебаянмен бірге сол үнтаспаны. Керемет, сүйінші жаңалықтарыңыз көп екен. Иә, сондай-ақ Шахризаттың этно әуенге әуес екенін білеміз. Бәрімізге белгілі, қазір енді бұл бағыт кеңінен танылып жатыр. Жаңалық ашқандар да аз болмады, әуенде түрлендіріп жатқандар да бар. Бірақ қазір жаңалыққа келу, жаңалық жасау ол өте қиын, өзің жақсы білесің. Ал енді өзің қазақ әнінеріне жалпы шоу бизнеске қандай ерекшелі, қандай жаңалық алып келемін деп ойлайсың? Енді біздің қазіргі IMV продюсерлік орталығындағы ең басты ерекшелігіміз біздің электронды домбыралардың дүниеге келіп, соның сахнаға шығып кеңінен таралуы. Сен өзің домбырада ойнайсың ғой, иә? Иә, мен өзім негізі домбырада ойнаймын және маған жетекшім өзім Мәскеуден арнайы тапсырыс беріп, электрондық домбыра алдыртып берді маған. Тамаша. Қазір сол электрондық домбырамен үйреніп, әнді әуендерді өзім әніме қосып, енді өзімнің тарапымнан да ізденіп, жұмыс жасап жатырмыз. Болашақта сол жетекшімнің айтуынша енді менің жағы қолдайтын, сүймелдейтін үлкен бэнд құрылады. Оның ішінде электрондық домбыралар, оның ерекшелігі жағы қарапайым виадан ерекшелігі ол жерде осы бас домбыраның, соло домбыраның, ритм домбыраның болуы. Ал одан басқа тағы да қандай жоспарларыңыз бар? Айтылмай қалған дүниелер бар ма? Енді жоспар көп, енді ол жоспар дегенде біз жалпы осы өзіміздің продюсерлік орталығымыздағы жаңалықтарға барлығымыз бірігіп жұмыс істейміз. Жаңа электрондық жетіген жасалынып келді Мәскеуден. Болашақта менің әуендерімнің ішінен сол электрондық жетігеннің үндері де табылып жатса таңғалмаңыздар. Біз сынмен қарайтын Ольга Мадина Садуақасова, мен Нұрлан Албан емесім, бірақ сонда да бүгін сенің дауысыңды естіп, көрерменге бір тамаша ән тарту еткенді қалаймыз. Енді халық әндерін бітіргеннен кейін бір халық әнін шырқап берейін. Бір топ бір қайырмасы жетеді. Иә, бір қайырмасымен. Көшкенде жыл қайдаймын, ақ ауала менен, аулыңа барушы едім ау дала менен. Әрида жау, әрида жау ай. Ахоу, екай жирен, жалын түйген. Жалғанда ғашығымсың оу, жаным сүйген. Әрида жау, әрида жауай. Тамаша. Рахмет, керемет. Енді әңгімемізді таңғы тілекпен қорытындыласақ. Құрметті жаңа күн бағдарламасының тұрақты көрермендері, баршаңыздың отбасыларыңызға амандық тілейміз. Ертеңгі күндеріңіз бүгінгі күннен де ерекше және жаңалықтарға толы болсын дейміз. Көп рахмет. Менің айтқаным келсін. Иә, рахмет. Өзің де отбасың бар, қанша кішкентайың бар? Бір әйелім, екі балам бар. Тамаша. Кішкентайларың аман болсын. Отбасыңа өзіңе де амандық тілейміз, шығармашылық табыстар тілейміз. Рахмет. Ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз.